3 пен 9 миллион арасы ғой. 3 миллион мен 9 миллион арасында. Бұл мен Instagram жүргізбеймін, қай бетінен шығамын деймін ғой. Кирпичтер бар, который 100 мың теңгеден 3 мың теңге табылған. Сіз мені үлкен суммаға лақтырады ғой, 27 мың теңге. Оқушылар 3-ші күнде ақша тауып басатыр. Сөйтсем ол екеуі де арендован екен. Өтірік алдап жүрген, тұрға барып есігін қағып, сендер алаяқсыңдар. Енді мынау адамдар не үшін қорқады? Білімі жоқтығынан қорқады ғой. Ереке қазіргі таңда 60 миллионға Mercedes сапты. Баршаңызға сәлем. Есім Еркен Бекқалиұлы, каналымызға қош келдіңіздер. Құрметті достар, бүгін сіздер танитын, сіздер білетін Ердәулет Мырзаны тағы да алдарыңызға шығарып отырмын. Жалпы Ерекеннің шықпағанына 3 ай уақыт болыпты. Соңғы рет біз ноябрь айында осы YouTube-қа шығарған болатынбыз. Біраз адам Ерекене тіркелді, курсты оқыды, жақсы нәтиже көрсетті, ол туралы айтатын боламыз. Жалпы және де Ереке қазіргі таңда 60 миллионға Mercedes сапты. Сосын соны ести салып мен айттым, YouTube-қа шығарайықшы, естісінші халық дедім. Енді әр қазағым жалғызым дейді, негізі қуана білейік. Бәлкім біреулер комментарияға әртүрлі бір жаман пікірлер жазуы мүмкін, бірақ мен өз ойым, негізі әрбір қазақ бір-бірін қолдау керек. Мысалы, көлік алса да, үй алса да, 20 жасар жігіт 60 миллионға машина мініп жатыр. Өз басым тілектеспін Ерекеңе. Сол сторисін көрдім Instagram-дағы, сосын сразу айттым, давай оқырмандармен бөлісейік деп. Айна арбитраж арқылы өте жақсы табыс табады, иә? 3-4 миллион деп айтсақ болады, қанша деп айтса болады? Пайде 3 пен 9 миллион арасы ғой. 3 миллион мен 9 миллион арасында. Международныймен де айналысады, былай айтқанда классикамен де айналысады. Өзі тапқан жақсы сала. Және де адамдарды білім беріп, сол білім алып жатқан азаматтарды, азаматшаларды барлығы риза. Ерекенді біз жаздан бері түсіріп жатырмыз. Шамамен мынау 5-сі бізде қателеспесем. Сондықтан да егер жаман болатын болса, негатив көп болатын болса, біз бұлай сіздердің алдарыңызға шығармас едік. Сондықтан да ескінің көзі деп қазір қайтадан шығарып отырмыз. Сол Ереке, қуаныштымын, қош келдіңіз. Сіз Дубайдан келдіңіз, жақында. Дубайдан келдім, иә. Қанша рет бардыңыз Дубайға? Дубайға 5 жерде барып келдім ғой. Шымкент көріп келгенде оқып қалдым. Дубай енді жақсы қала ғой, демалғанға, қыдырғанға деген сияқты. Жалпы 3 айдай Инстаграмға ешқайда шықпайтын десем болады. Курсты полный тоқтатып тастадым, жауып тастадым. Неге десеңіз, өйткені демалдым ғой. Адамдарды оқыту ол энергияны сол жерде былайша айтқан кезде ше. Иә, қиын негізі. Иә, демалып кеткенде қалай менде проблема болып қалды. Ноябрьде бір кісі дегенде мені куратор болып жүрген кісі. Куратор болып жүрген кісі мені үлкен суммаға лақтырады ғой, 27 миллион теңге. Үлкен сумма деген нормально, 27 миллион теңге. Өзімнің обороттағы ақшаларымнан шығарып берген болатынмын. Сосын өзім обороттан шығарған ақшалардан бөлек өзімде ақша қалды. Содан машина бар еді менде 20 миллион теңге. Мен айтамын, болды мен Instagram жүргізбеймін, қай бетімен шығамын деймін ғой. Ол әзір эксперт, который мошенниктерге алданбасын деп үйрететін адам. Өзі көкекті алдан қалған сияқты болды да. Бұл енді мошенник емес, өзіңіздің қасыңызда жүрген адам. Қасында жүрген адам ғой. Профессиональный мошенник болып шыққан. Жалпы айтқан кезде, содан кейін алдында машина сатып жүрдім. Тоқтаңыз, ол сізден ақшаны айналдырып беремін деп айтты ма? Сонда қалай? Иә, ақшаны айналдырып беремін. Уже мысалға сізбен біз арбитраж жүрдік та, екеуміз бірге ақша айналдырамыз ғой. Ақша айналдырамыз, байдан беріп жүрміз. Сіз мысалы дата уже дос болып кетеміз, сіз ақша сұрасаңыз, мен бере саламын, сіз сұрасаңыз, мен бере саламын деген сияқты ғой. И сондай бала айтты, жалпы айтқан кезде. Ол баланың анау маған көрсеткен кезде машиналар болған, екі машинасы болған, екі машинамен күнде ауыстырып жүретін ғой, Камри 55 мен Оптимас болған. Сөйтсем ол екеуі де арендован екен. Өтірік алдап жүрген. Енді қалай сенбейсің десең, екен 4 ай бойы аренда алған ғой. 4 ай бойы аренда алып жүрген, айдап жүрген ғой. Бәрін ұйымдастырған десе. Иә, иә. Мен ақшаны смело бере беремін, өйткені машинасы бар, салып қоя салады деген тема ғой. Бірақ жалып қойып бере салды да, расписка жазып ше. Сосын сенесің да, басында нормально болып жүрді мысалға. Айына мысалға ол кезде маған 20%-пен 30%-пен мен оған ақша беретінмін. Ол только просто не только менен ғана жинады, еще кейбір кісілерден ақша жинады да, мен жанымда жүрген бар ғой. Сондай моменттер болды. И былай айтқан кезде ішімде бір эго срабат етіп қалды да, типа Инстаграмға шықпайын болды деген сияқты ғой. Иә. Вообще шықпадым емес, шықтым андай өзім лайф сторисқана кейбіреуге көрсетсем болды. Жалпы айтқанда сондай жаңалықтар ғой. YouTube-қа да шықпады, Instagram-а да шықпады, сонымен 3 ай пауза ұстадыңыз. 3 ай пауза ұстадым, иә, машинамды сатып полный оборот салдым. 40 миллионнан аса салдым ғой.
ақшаларды. Өзіңізде бар ақша, машина сатқан ақша, бәрін қосып, иә? Иә, иә. Витен мен андай өзімде заттар бар да, имуществолар, оны сатпаймын да, заттар. Просто өзіне бар ақшаның бәрін алдым да, абортқа салдым. Абортқа салу арқылы, өсу арқылы, Құдай берем десе, форшкадан береді. Үш айда, сөйтіп, соңғы бір айда ақша айналдырдыңыз ба? Қалай болды? Үш айда айналдырып, тапқан ақшалардан десем болды, даже GTA заказ бердім ғой. 60 миллионға. 60 миллионға. Бұл үш айдың мерзімінде ма, әлде бір екі ай депрессияда жүріп, соңғы бір айда? Жоқ, мен депрессияда болмадым. Депрессияда болған деген андай ғой, бір-екі ақ күн ғана болдым. Ақша кеп кетті, бір-екі күн қайғырдыңыз ба, сосын тұрып кеттіңіз ба? Иә, тұрып кеттім. Қайғыра берсең ақша келмейді ғой, айтамын. Бірақ ана жігіт таппадыңдар ма сол кезде? Ол жігіт Қырғызстанға қашып кетті. Қырғызстанға, біз Қырғызстанға барып заявление жаздық, Қырғызстан алдында өзіміздің связьдарымызды қостық. Никак деді. Ол жігіт енді ойлаңыз, 4 ай бойы машина арендала еткеннен кейін ол кісі дайындалып келген да. Байлығын Қырғызстанға барып бір тұратын жерін дайындап қойған деген сияқты ғой. Все жақсы, жарайды, енді жамандықтың бәрі сонымен кетсін. Енді P2P арбитраж туралы соңғы кездері қандай жаңалық болып жатыр? Соңғы кездері мысалы менде кеше ғана обучение бітті, 5 күндік. Оқушылар уже 3-ші күні ақша тауып бастап жатыр. 3-ші күні уже ақша тапты? Ақша тауып бастап жатыр. Классикадан 3-ші күннен бастап алады. Международный участкадан уже 5-ші күннен бастап алады. Скриндерін жасап кете аламын, мысалы кейбіреу 20 мың теңге тапқан оқушылар бар, 10 теңге, 5 мың теңге деген сияқты. Уже жаман емес результаттар. Бір айналдырғанда, иә? Бір айналдырғанда. Окей. Қазір негізі арбитражда өзі не жаңалық болып жатыр? Арбитражда мысалға қазір айтатын болсақ, 10% шығып кетті ғой арбитраждан. 10% адамдар. На учетта шығып кетті десем болады 10%. Неге? Өйткені көбісіне ана қорқады налогтан. Енді адамдар не үшін қорқады? Білімі жоқтығынан қорқады ғой. Мынау салаға көрген, мынау салаға көргенше білім жоқтан қорқады. И налогтың темасын біз өзіміз оқушыларымызға қолын үйретеміз. Қалай істеу керек, қалай төлеу керек деген сияқты темалардың бәрін. Налог қанша пайыз төлейтін болыңдар енді? Таза пайдадан 10%. Таза пайдадан. Күніне мысалы 10 мың теңге тапсаң, 1000 теңгесі налогқа. Ол уже заңды түрде. Иә, біз уже заңды түрде полный отчеттарды толтырамыз. Сделкаларымыз, отчеттарым деген сияқты. Ол қиындап кеткен жоқ па негізі? Қиындап кеткен жоқ, ол күніне 5-6 минут уақыт қой. Наоборот, это к лучшему десем болады. Енді заң алдында да, басқаның алдында да таза боласың. Таза боласың, иә. Бірақ андай шу болып кетті ғой, P2P-дің дәуірі бітті, налог келді, анау мынау. Оның бәрі өтірік әңгіме ма? Дәуірі бітсе де, наоборот, ол өлмейтін нәрсе ғой P2P арбитраж. Мысалға, обменниктер қанша жыл болды уже? Білмеймін да, мысалы 20 жылдан асып кетті ғой точно. Дәуірі бітті деп айта алмайсың ғой. Обменник ашсаң, сен пайда табасың қазір. Неге? Өйткені доллар разница всегда болады доллар мен теңгенің. Бізде дәл сондай. Тем более біз клиенттер өте көп. Енді мысалы негатив жазады ғой мысалы. Ойбай арбитражниктер анау мынау өтірік деген сияқты. Мысалға мен ойлаймын да, сен барып офлайн обменниктер бар ғой мысалы ақша айырып бастайтындар. Соларға барып есігін қағып, сендер алаяқсыңдар деп айтқанмен тең ғой мысалы былай қарасаңшы. Өйткені мынау офлайн сатып отыр, мынау онлайн. Вообще разница жоқ. Екеуі де обменник, екеуі де ақша айналдырады. Мысалға сен обменникке баратын болсаң офлайн точкаға, мысалға бардың, теңгені долларға ауыстырдың, ешкімге сен әңгіме айта алмайсың, неге мынаны қымбат бердің, неге арзан бердің. И мына жақта да сондай, мысалға арзанға алдың, қымбатқа саттың. Мысалы 465-тен қанчадан алады? Мысалы 450-ден алдың, 455-тен саттың деген сияқты. 450-ден алдың, 455-тен саттың, 5 доллар пайда. 5 доллар дегеніміз бұл қанша? 1%. 1%. И күніне қанша табуға болады, қанша ақшамен? Мысалға мен оқушылардың кейстерін айтып кетейін, иә. Кейбіреулер бар, которые 100 мың теңгеден 3 мың теңге тауып отқан. 100 мың теңгеден 3 мың теңге тауып отқан. Андай кісілер ғой, мысалы ол кісілер медсестралар да, зарплаталары 120 мың теңге болған бар ғой. И оларда мысалы 100 мың теңгеден қалталарында артық ақша жоқ. И олар алады да 100 мың теңге айналып, күніне мысалы 3 мың, 4 мың, 5 мың теңге тапса болады да. Күніне 5 мың теңге тапса, айына 120 мың теңге. Әшейін былай. Әшейін былай, иә. И ол кісілер мысалға зарплата өмір сүреді да, оборотарын өсіреді мына жақта. Түсіндіңіз бе? И біздің сабақта финансовый грамотность деген сабақ болады, өзім өтемін. Полный сабақты негізі өзім өтемін ғой 5 күн бойы. Финансовый грамотность андай болады, типа ақшаны қалай жұмыс істеу керек, қалай жарату керек жалпы. Өзім проблемамен бөлсем ғой, қалай мен жеңдім ол проблема финансы. Мысалы мынандай, сіз өзіңіз миллионнан аса ақша тапсаңыз айына, ол сіз расходыңызға миллион болып кетеді деген тема ғой, түсінесіз ба? Иә. Соны қалай азайтып мына жерде өсіре береді деген финансовый грамотность сабақ өтеміз. Аз жұмсап көп табыс табу. Иә, P2P арбитражын чтобы келісім үшін ше. Өйткені P2P арбитраждың қателіктері күніне бір күнде андай адамдар біле ма 200-300 мың теңге табатын ше. И олардың расходтары да сондай да. Қалай табады солай ортада ақшалар. Ескермейді десе. Иә, мысалы негізі ол проблема бізде де бар, менде. Енді арбитражниктерде білмеймін, менде мысалға айына қанша ақша тапсам сонша шығын ғой. Вроде көп ақша табасың, ну бірақ
деген сияқты нәрсе. Арбитражникте айына қанша ақша табуға болады? Мысалы қандай сумма? Допустим, 1 миллион теңгесі бар. Мысалы оқушыма дейін, оқушым бүгін ғана 1 гүлден 20 мың теңге тапты да. 1 миллион теңге мен. 1 миллион теңге мен. Бір айналдырып. Бір айналдым. Егер де ол бүгінде 5 айналым жасаса 100 мың теңге табады. Күнде 100 мың теңге таба алады. Ол классикада ғой, иә? Жоқ, международный сияқты. Международныйда. Қазір уже оқушыларды андай система қалдырып тастадым ғой мен. Арбитражда конкуренттерден басқа адамдар айырмашылық болу үшін сияқтылар қосып қойдым. Сияқтылар қосып қойдым. Өзіміздің авторский сияқтылар бар. Сорт қосып қойдым. 5 сияқтыға кіреді ішіне. И бізде бұрында қалай біз 2 аптада классиканы қолды үйрету үшін жасатып жүрдік. Қазір оқуға келеді ме, сразу классика жасайды 3-ші күні, сразу 5-ші күні международный сияқты жасайды. Біз международный сияқты андай емес, андай курстағылай тупо көрсетсеңіз де, өзім жасадық қой практика. Өзім жасадық, көрсеттік қой. Дайын связкаларды бересіңдер, соған салады, сөйтіп ақшасын көбейтіп алады. Менде видеолар бар, видео практика прям жасап көрсетілген. И ол жақта біз кәдімгідей практика өзім жасаймыз, адамдар көреді қалай ақша табамыз. Болды ғой. Бір күнде мысалға бағанағы айтқандай 100 мың теңге табуға болады. Конечно, болады. Егер ол айына тұрақты түрде істейтін болса, бұл дегеніміз 3 миллион ғой. Конечно, 3 миллион. 1 миллион теңгемен айына 3 миллион теңге табуға болады. Мысалға мынандай ғой. Постоянный клиенттер табу керек та бұл жақта. Постоянный клиенттер. Мысалға әр мектептердің тоже постоянный клиенттері бар. Кім қандай жақсы көрсетем берді, соларға барады ғой клиенттер. Бізде де солай. Біздің постоянный клиенттеріміз бар өздеріңізге. Мысалға біз долларды 450-мен сатып алсақ, олар бізден тап долларды 452-ден 453-ден сатып алады деген сияқты ғой. То есть разницамен 2-3 теңге олар жеңіледі, бірақ доверенный лицодан сатып алады ғой, түсіндіңіз ба? Доверенный лицодан сатып алады. Оларға сол жақсы напермесі. Ол кісілерге. Ол кісілерге мысалы олардың 2-3 теңге олар үшін түк емес, бірақ біз көп айналым жасаймыз ғой, соның арқасында ақша табамыз ғой. Енді арбитражда Ердәулетте біз осыған дейін видео түсірдік қой, біз Арбатқа барып ақша айналдырдық, ол жерде көрдіңіздер. Жасаған нәрсенің бәрін жасадық қой. Мен өзім ақша айналдырып көрдім, ол жерде де табыс таптым. Сондықтан өз басым енді көзім жеткен негізі арбитраж осы 2023-те өте танымал болған салалардың бірі. Өкінішке орай андай адамдарды кездесті, енді шыны керек инфобизнесте өз айналдыз көрмеген, және де өзінің связкалары жоқ, және де андай массовый адам былай айтқанда көбісін жіберген қателігі сондай, өйткені арбитражға қызыққан адамдар өте көп болды, және де өте көп адамға сатып жіберген эксперттер де болды. Сөйтіп игере алмай қалып, былай айтқанда өте көп негатив айтып, қарғысын алып, былай айтқанда сондай бір қателіктер жіберген адамдар болды. Өйткені бір айда 300 миллион, 600 миллионға дейін запуск жасаған адамдарды да білеміз де, естіп отырмыз мысалға. Бір айда 600 миллион теңге табыс тауып осы неден, курстан. Бұл деген өте үлкен сумма, және де соның барлығына өзім басыммен жауап беру бұл өте қиын нәрсе. Сондықтан да енді Ерікенде біз білеміз шамамен көп адам болмайтынын, аз адаммен жақсы нәтижеге шығаруға тырысатынын. Мысалға даже Дубайға барып келген бардық қой, рандомный адамды алып кеттім да. Рандомный адамды алып кеттім да, біз кисеге баратын кезде айтамын ғой, давай P2P арбитраж, мен тамақтың ақшасын шығарып алайық деймін ғой. Кисидің. Кисе біз ол жақта енді қымбат қой, екі адамға 12 мың теңге ғой. Біз 12 мың теңге шығарамыз ғой, короче. Бір айналымнан, иә? Бір айналымнан шығардық. Тура Дубайда жатып ойлашы, Дубайда жатып шығарасың. Саған тамақ үшін келеді, ақша айналдырасың, тамақ ақшаны шығарып аласың. Енді ол андай ассоциация болып қалмасың, жүз тұрсын ақша табатын сала деп ше. Жоқ, мен әйелім оқыды, Ердәулетте оқыды, Ердәулеттің шәкірті маған бір күн айтқан, мен үйге қайтайын деп отырған кезде такси 2700 теңге ма сондай шыққан ғой, неден сіздердің офистарыңнан үйге. Сөйтіп отырдым дейді да, короче сөйтіп бір айналдырдым да, и 2700 теңгені сол неден шығардым дейді. Сөйтіп сол жерден шығардым да, и таксиге сразу төлей салдым дейді да, короче сөйтіп мәз болып келіп айтып отыр ғой. Күніне 10 мың теңге тапқан кездер болды, 15 мың теңге тапқан кездер болды. Енді үйде отырған ана былай айтқанда білмеймін, өзіне де қызық болды, әлі күнге дейін айтып жүр, әлі күнге дейін айналысады. Сондықтан да алдында негізі налог шыққан кезде біз өзіміз де қорқып кеттік. Мен айттым әйеліме, тоқтата тұр дедім, пока былай шешесін деп. Кейін мен Ерікемен сөйлесіп, Ерике осындай нәрсе болып жатыр қалай деп едім, Ерике айтты жоқ, бәрі нормально істей берсін дегеннен кейін қазір әйелім әлі де айналысып жатыр. Бұл не үшін айтып отырмын, негізі
zaman talabının istemeu керек қой, қалмау керек. Сізге де айтарым сол, мысалы мен әйелімді не үшін жаңа курстарға көп оқытамын, жаңа нәрселерге өткені заман өзгеріп келатыр да. Мысалы алдыңғы жылы Amazon-мен айналса әйелім жақсы тапты. Бір айда 900 мың, 800 мың тапқан кездері болды, 1,5 миллион тапқан кездері болды. Әлі де айналысады, бірақ осы арбитражды да қосып алды да, былай айтқанда. Сондықтан да бұл жақсы нәтиже деп ойлаймын. Үйде отырған анаға барлығымен айналысуға негізі болады. Я мысалы заманауи не әйеліңіз Amazon-мен айналысады ғой, товарды жіберіп қояды ғой, дұрыс па? Иә. Басқа сетін нәрсе жоқ та? Иә. Товар өзіне өзі сатыла береді. Иә. Сол бос уақытында арбитражмен айналысса болады да. Иә. Осы нәрселер бәрі. Енді ешкім қол астына зарплатаға істемейді, үйде отырып жоқ дегенде күніне 40-50 мың теңге табыс табады. Бұл біздің семейный бюджетке де өте жақсы. Сондықтан да егер менің мысалы ақыл ойым кем болса, мен ол кісіні зарплатаға кіргізіп қоятын едім. Енді бұл зарплата жаман деген сөз емес, бірақ өз басыма негізі әйел азаматты кішкене біз еркектер кішкене қызғаншақ болып келеміз ғой. Негізі мен өз басыма да біреудің қол астына жұмыс жасағанды құптамаймын да. Өйткені әртүрлі еркектермен жұмыс жасаған бұл дұрыс емес. Сондықтан үйде отырып табыс тапқаны дұрыс деп шешім қабылдап, солай біз қазір әйелімді оқытып қойып өзі табыс тауып отырмын. Айтайын дегенім сол, Ерекеңе рахмет, бар оқыды, бізде ақшасын төледік Ерекеңе, ешқандай ана туыс бауыр деген скидка жасамады, бар оқып келдік енді сол. Енді жақсы. Жақсы, құрмет көрермендер, шәкірттерді көрдіңіздер, енді ұсыныс туралы, қандай ұсыныс бар? Үш ай салып не айтасың? Қазір оқушыларға дайын сабақтар біз үш айда ұсып береміз. Шай. Бір ай емес, уже үш айда осып береміз. Содан кейін бізде кураторлар обратная связь бір айда отырады. Андай еще ақша айналдырғаннан кейін бізде уже үшінші күннен бастап ақша табады. Прям и каждый оқушының бізде Excel таблицаға қосылады. И каждый айналдырады, короче. Былайша айтқан кезде еще участкалар береді, международный участкалар. Өзіміздің авторский. Кезінде мысалға международный участкалар андай бар участкалар беріледі ғой, біздің авторский емес. Қазір уже авторский участкалар беріледі. Авторский деген қалай ол? Авторский өзіміздің участкалар ғой, іздеп жүрген. Тапқан ба? Иә. Даже өзіміздің клиенттерімізге бергізе береміз. И мынандай момент, кімде капиталдар мысалға 300 мыңға дейін, 100 мың теңгеден бастап 300 мыңға дейін, оларға біз мерчант аккаунт береміз. Мерчант аккаунтпен закуп жасап, олар сатып отырады ғой. Өте андай керемет условиялар ғой. Осы салаға келіп менің обучениеге бақыштап баса уже. Енді мысалы қараңыздар, аз ақшаңыз болса, сізде бар оған 100-ақ мың теңгеңіз бар, табыс тапқыңыз келсе, тоже мархабат келуіңізге. Және де сізде 1-2 миллион теңге табысыңыз бар, қайда ақша салғаныңызды білмей жатсаңыздар, тоже осы неге кірсеңіздер болады. Бағалар қандай? Бағалар онлайн 300 мың теңге. Тек қана қазір әзірше онлайн тұр. Өйткені мен елдерге аралар кеттім да. Көп елдерге бару керек, планда бар, құдай қаласа. Сол үшін офлайн өзім келе алмағанда мен өткізгім келмейді. Офлайн пока тоқтатып тұрсыз. Мен кураторларға шынымды айтсам қатты не істеймін да, әлі сенемін де, өзім өткізген жақсы көремін да. И сол үшін офлайн тоқтатып тұрамыз пока что онлайнмен. Бірақ онлайн бізде офлайн сияқты өтеді ғой. Кураторлар болады. Иә, онлайнда мынандай ғой, видеозван қосып бір бірімізге сөйлейді, маған прямой сұрақ қоя алады. Зуммен болады ғой. Иә, зуммен болады. Андай уже ютуб трансляция ондай нәрсе емес. Оқушылар бір бірін көреді, бір бірімен сөйлеседі, общий чат болады деген сияқты нәрселер ғой. Все. Бар болғаны тек қана бір баға 300 мың теңге. Yeah, yeah. Онлайн 3 ай болсын. И 220 мыңға дайын сабақтар бар. Дайын сабақтар бар тек қана обратная связь кураторлармен. Бірақ енді 220 мың аналғанша 300 мың қалған дұрыс деп ойлаймын. 80 мың теңге қосып 300 мың алған дұрыс та. Өйткені менімен сабақ болады деген сияқты жылы сабақтар ғой. Көп созбайық, негізі Ерекенді барлығы таниды, оны жылытып, қыздырып, бәрін түсіндіріп отырудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Арбитраж, тем более 2023-те бұл өте хит болған, әрбір эксперттің, әрбір қазақтың аузында жүрген бұл сала етін. Және де мына налог шыққаннан кейін барлығы кішкене қорқып қалды, бірақ енді Ереке айтып отыр қазір барлығы налог, барлығы шешілген, және де ол қалай жасалынатын барлығының сабақтары бар деп. Сондықтан да қорықпай осы салаға кіре берсеңіздер болады. Мына жерге менеджер номерін қалдырдық, хабарласыңыздар, сіздерге толық ақпараттың барлығын беретін болады. Және де Алла қаласа осы Ерекемен Zoom-да сөйлесіп, сабақтарыңызды оқып, нәтиже шығаруларыңызға біз тілектеспіз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар, әрбір қазақ байда бақуатты болсын, әрбір қазақ заманауи құралдарды үйренуден ешқашан жалықпасын, табыс таба берсін. Сол, рахмет. Thank you.